Кенжебек тортаға шақырым кеп тұр. Келе ғой. Үміткердің орнына отырды. Қайда отырақты білмей тұр өзі. Қалайсың, Кенжебек? Жақсы. Көңілге жақсы ма, бәрі жақсы? Шүкір, я, жақсы. Я, Айдана қалай? Рахмет. Тамаша, күшті жүр. Шақырайға? Я. Айдана, келіңіз. Я, бәрінен шығам бірді. Айдана, мүлдем өзгер кетсін. Қалың қалай, Айдана? Көңілге қалай? Кездесулері болды ма? Болды, жолықтық. Кешірім сұрадық, үттік, бүйттік. Шүкір аман есен бәрі. Қыздың түсінігі мол, түфай-түфай. Түсінеді. Алдымен қатысушымыз сөйлесін енді. Үміткер көп сөйлеп етінеді ғой бізді. Айдана, қалай өтті кездесу? Көңілден шықты ма үміткерің? Неге көңілген жоқ? Көңілген бәрі жақса, сол... Не болды? Рахмет. Не болды? Ялып тұрсың ба, қобалышып тұрсың ба? Ана жері қобалыштады, е? Иә. Мына жерге отырасың ба? Давай. Кел отыр. Мына бір қызық болды ғой. Иә? Ал енді айтып айтам деп қойдың ба? Е, осылай күшті міне, енді сөйле. Сол бәрі керемет өтті, өте ризамын. Сол айтайын дегенмін, енді маған үміткер болып келгенге көп-көп рахмет. Қанша сұлу қыздар отыр, бірақ мен таңдағаныңызға көп-көп рахмет. Әрине, әрине. Суретте? А, отырықтан ғой. Мә, ана жауап үміткер кетіппін ғой бар ғой. Бұл қыз тамақ жеген жақсы көреді ғой. Бірінші жолығамыз ғой, бүйтеді ғой. Күштіліп бір жерге тамақ жеп алайықшы дейді ғой. Қарын қамдап алайықшы дейді. Сосын айтады ғой, жарайды қай жерге барамыз, бір ет пен бір күштіліп тұр тамақ жекші дейді ғой. Сосын жарайды деп бүйтеді. Азақ, нағыз қазақ қой енді. Иә. Ет жемесек қазақпыз ба? Етең батыр туатын қыз ғой. Бой десе бойы бар, түр десе түрі бар. Бұл кісі шашын бояды айтқандай. Шашын өзгертті, чолка салды, мынандай басына бүйтіп. Күшті болып. Айдана, негізінде батылдық танытқан қызымыз еді, қазір енді ұялып танымай отыр негізі. Қатысушы болғанды көтер алмай қалған ғой. Енді үміткер болды, енді бірінші отыратын шығар деймін. Қалай, Айдана, кездесу ұнады ма? Иә, жиі-жиі кездесеміз. Общий интерестер көп бізде негізі, мен өте ризамын бәріне. Общий интерестарымыз көп дейді да, Баян? Сосын біз жиі сөйлесеміз, жиі кездесеміз дейді. Сәл қаттырақ сөйлес шығарын мәшін. Иә-иә-иә. Жалпы ұнады ғой? Иә-иә. Жалпы күніне кездесіп тұрамыз ғой. Жалпы бізде бір күн, екі күн де... А, кішкенде сыйлығым бар. Сыйлығы бар екен. Бүгін саған. Қашан да осы гүлдей қолпырып, жайнап жүре берсең, бұдан да керемет нәрсе қалайықсың, келіп отыра ғой. Рахмет. Даже гүлден әдемі ғой бар ғой. Сен жолғамыз еще Құтай 21-ші ғасыр ғой. Телефон, заманауи, интернет бәрі дамыған, видеозвонықпен сөйлесеміз, мен жаңа эфирға кіремін, эфирма кіріп отырады. Бұл кісі енді қалай қолы босайды, біз жолығып, сөйтіп тамақтанып, бірге әңгіме айтып, қыдырып, сөйтіп жүреміз. Әлі алда көптеген қызықтарымыз бар. Құдай қаласа болып жатыр. Бұл қыз жалпы ұнады маған. Түфай-түфай алдындағындай қателіктерімден сақтай көр деймін, сақтасын. Сол қателіктерді қалай жуып шайдың енді, Кенжебек? Түсіндіріп, айтып, енді мен барып аспаннан айдалып берем, немесе күнді қасыңа қойып қоям деген жоқпын. Енді кәдімде айтып жатырмын да, осындай болады екен де. Айдана қалай, кешірдің ба? Жуып шайылды ма? Кетші, жандос. Кетші, шық кетші бар. Ну, шанс бердім ғой, қазір общаемся. Бәрі жақсы болып, енді кішкене бір сынақтар қоятын болам оған. Қандай? Пока айтамаймын. Негізі сен бір жерде бір қысылып тұрған сияқсың, бір ұстап тұрған сияқсың? Жоқ, бәрі жақсы. Бүгін негізіне танымай отырмын сен? Айтсы жаным сол айтауыз, не болды? Просто жұмыста кішкене. Жұмыс мәселесіне қарай? Жұмыс мәселесімен шығар. Түсінікті, ендеше. Қатысушыларға кезек берейік. Жандос. Мен мына жерде айтасың енді. Берем саған сөз. Мен мына жерде айтатыным Кенжебек та бір емес екі рет келіп отыр. Екі рет қайтарды. Одан кейін қызғанамын деп шықтың. Сен өзің сезіміңді өзің басқара аласың ба, айтшы?
сұрағың сол ғой. Жоқ, ол тағы да туындайды, айтшы соны бірінші. Енді сенің сұрағыңа жауап берейін, Жандос, тыңда. Я жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяғы. Кенжебек сөзің аузында, бізде қазір жарнамаға дейін жауап бересің. Алыстамаңыздар. Жарнамаға дейін Кенжебек Жандостың пікіріне жауап берген еді, иә? Жалғастырсаң болады, Кенжебек? Қайтала. Сен мысалы үшін қызды келдің, иә? Екі бір емес, екі рет келді, екі ретінде де қайтардың да. Одан кейін ол қызға жігіт келді де, мен оны жақсы көретінімді ендесіңе түсті. Сен өзіңнің сезіміңді өзің басқара аласың ба? Айтшы. Жетірет келіп, жетірет кетсе де, мен главный өзіме қаратып алдым ғой. Главный қасымда отырып алдым. Қалай қаратып алдың? Қыз деген ренжіп отыр мысалы үшін. Мысалы үшін. Ренжісе, Жандоса тыңдашы, ренжісе ол маған ренжіп отыр. Біз оны шештік өзара, ақылдасып өттік. Қалай шештіңдер, мен жаңа мысалы үшін байқадым реакциясынан. Шешкен түгің жоқ сенің. Сен көп жағдайда еш нәрсені шеше алмайсың. Нағыз психология бұл жерде сен екендігін көрсетіп тұр. Неге олай айтасыз? Сіз білмейсіз ғой оны Кенжебекті эфирге артында. Подкаблуш деп айтпай қойыңыз, хорошо? Нормально, жақсы адам. Подкаблуш екен Айдана қой, қыз үшін темекі тастап 5 күн бойы тартпай жүрсің, например. Қызды айтты, тастады. Жарайды, жарайды. Мен тоқтап кетейін. Темекіні тастасам, мен өзім үшін тастадым. Неге? Қара, неге? Өйткені мен бәрін айтайын. Темекі адамды аздырады екен. Кәдімгідей аздырады. Мен тамақ жеймін, бірақ бойыма сіңбейді. Сондықтан мен тастадым. Ол өзімді ойлағандықтан. Құтың ба? А баяғыдан бері айғарадың ба? Айдан айтпаса? Айдана? Жоқ, Жандос, қоя тұр. Мына жерде ойдан құрап алуға болмайды. Маған Айдана айтты ма не шекпе деп. Айдана айтты ғой. Доказ жоқ. Айдана айтты, сен содан кейін тастадың. Өткенде өзің айтып отырсың, мен Айдана айттым. Онда не бар, Жандос? Онда тұрған не бар? Жоқ, ол кенде. Жоқ, нағыз подкаушик тірлігі ғой, мына деген. Жандос аға, Жандос, тоқта. Жоқ, мен бағана гүлін қойып беріп, айтып бүйтіп, өліп талып жүр, айналшықтап. Кенде, өзі шешімі. Енді өзінің үміткері, өзінің ғашығына күресіп жатыр. Мен бір нәрсе айтайын. Ау. Бір нәрсе айтайын, Жандос. Мен отырады, мен тұр десем, тұрады. Мен жақсы көреді. Біз бірақ мен оны үйтіп айтпаймын. Қаз деген ренжіп отыр мына жерден, азданып. Нормально, орын мен отырмын. Ренжіп отыр. Қыз ренжіп тұрған жоқ, Жандос. Ау, Дәурен. Ешкімге ренжіп тұрған жоқ, шын айтып отырмын. Ешкімге қалай көріп отырмын, солай айтып отырмын. Мақұл, жағдай жоқ анаған бар ғой. Бұл жерде бәрінің жағдайы жақсы. Мен кеше екеуінің қимылыс әрекеттерін шет жағадан көріп қалғам. Екеуі де қуанышты отырды. Екеуін кеше билеп, иә? Мен көріп, сыртынан көріп өтіп кеттім просто. Көріп те аламын негізі. Сол екеуі бақытты негізі. Ол іште тұрған ештеңке жоқ. Подкаблуқ дейтінде ештеңке дүние көріп тұрған жоқпын. Темекіні тастаған өзінің денсаулығына жақсы. Мысалы Айдана енді таудың адамы ғой, мен сияқты. Ол мысалы совет берген шығар мүмкін. Маған да көп адам совет беріп отыр, мен де тастауға тырысып жүрген жайым бар. Ол подкаблушик деген сөзге қағида жоқ. Өзі айтты ғой, Айдана қарсы, содан кейін мен темекіні тастадым, 5 күн болды тартып жүрген жоқпын деп. Жоқ, осы сөзді ұста. Қарсы болса жақсы деген сөзді қайдан алдың? Вот жауап бер маған. Сен өзің айттың ғой. Эй, Исуас. Өзің айтып не қойғанын білмейсің, сен өзің сезіміңді өзің басқара алмайтын адамсың, Исуас дейді. Сен өзің біріңе қарап ал, бірінші кезекте. Жандос. Бар ғой, всегда мен сен қалай енді түсініп отырсың, сен өзің сезіміңді өзің басқара алмайтын адамсың. Жігіттер. Не айтып не қойғанды білмейсің. Жігіттер. Мына тұста мынаны ескеріңдерші. Сендер мектеп жастағы балалар емессіңдер. Сен подкаблучиксің деп. Келетте подкалуш дейсің дейді да? Өзінің подкалуш дегенін өз дәлелдеп. Жандос аға, бір сұрақ да. Допустим, қыз әйел да үлкен ауыр сумкамен жүреді да, қасында жігіт жүреді. Ол сумканы көтерсе подкаблуш бола ма? Жоқ, ол темекі бәленбай сумка емес қой. Темекінің жөні бір бөлек, сумканың жөні бір бөлек. Компромисс болады ғой, адамдар сөйлеседі ғой, жаным маған мынандай ұнамайды, мынандай былай өзгертейікші былай деп. Ол тыңдау керек қой, неге сразу подкаблуш деп айтасызшы? Ол настоящий подкаблушник, потому что қайдан білесіз? Көрініп тұр, сен айтқаннан шыға алмайды. Бағанада жүгіріп жүр, не істей, Айдана не істейін, Айдана не істейін. Ол менің көңіліме қарап переживать етіп жатыр. Ол нормально для қазірге. Жандос, мен осы уақытқа дейін сен қолдап келдім, бірақ былай салыстырып көрейікші, мына жерде сен Кенжебек үміткер боласың ба дегенде троит етпей иә деді, мүмкін оны жобадан кетіретін еді, дұрыс па? Оған қарамастан иә деп келісіп отырды, бір ма? Екіншісі, қыз бала үшін темекі тастау ол керемет дүние, себебі оның денсаулығына байланысты уайымдап отыр. Екі ма? Үшіншіден, ол оның үйінде тұрамын деп айтқан емес, сен мәселен кіші күйеу боламын деп айтқансың осы уақытқа дейін. Осы нәрсе подкаблучник, түсіндің ба? Мен тұрамын деген жоқ, неге тұрмасқа дедім, мен тұрамын тұрып бұл жерде бірінші кезекте мен тұрып аламын. Зарина, прямо кіріп аламын деген жоқ, неге тұрмасқа деп. Жандос айтады ғой, ақсвет сұрсветке қарап күліпті депші қазір. Ақсвет сұрсветке қарап күліпті, Жандос.
Со сен айтып атырмын, подкаблук деп. Енді күліп жүре бер, сен ұрыстап тұрма. Айда. Айда қандай нәрсе ғой? Жаңағы Жандостың подкаблук деп нетіп жатырғаны кішкене жалғыз өзім ғана боқамайын деп біреуді алып кеткісі келіп атқан сияқты. Сосын олай емес, мен қазір солай адам сұрағымды қойды. Мен айтам да, Айдай ханым, Айдана жаңа жақсы мысал келтіріп кетті. Егер қыз балаға көмек керек болып, және жігітті көмектесе, онда оған Алла разы болсын дер едім. Егер де Кенжебек қызға бола темекіні тастаған болып, және бұны подкаблук ретінде санап жатсаңыздар, ендеше мен подкаблуктың бұндай түрін қолдаймын. Мен анандай, мен әйелдің үйінде тұрамын, мен әйелімнің айтқанынан шықпаймын деген подкаблучниктің тірлігіне қарағанда, мен Кенжебектің подкаблуктың қайда қолдаймын, және барлық жігіттерге темекі тастау жағынан солай подкаблук болыңдар деп айтам. Рахмет. Жарайды, подкаблук болыңдар. Адам құсап айтайын мен өз ойымда. Ал айтшы Жандос. Сен айтып атсың да? Иә? Біреуге тискенде бәлелдейсің. А, біреуге тискенде бәлелдейсің да? А, когда өзіңе келгенде бақырып шығасың, дұрыс па? Так же нельзя. Мен мысал үшін айтып атырмын. Болашақта мысал үшін екеуі отбасы болса, Айдана басқаратын болады бұл жерде. Мен бай көріп отырмын. Жоқ, мен түсінемін. Көріп отырмын. Бұл глобальная проблема. Окей, подкаблук. Жандос, психологиялық тұрғыдан да көріп отырмын. Жандос, сен айтасың ғой? Осы тұрғыда баянға бергім келеді мен. Осы тұрғыда беріңдерші тезірек. Бұл жерде бар ғой, бұл әрелдің балдары бір-бірін батырымыз дейді да, мына жерде жерден алып жерге салып. Жандос, мен саған осы уақытқа дейін қарсы шықпағам да, мына ойың түк дұрыс та емес қой, өзің ойлашы. Жаңағы кім еді, реклама уақытысында кімнің Роза шақырды, жорғадай жорғалап кетті ғой ана жаққа, дұрыс па? Ұят емес па? Аяғының ұшымен кетті ғой ана жаққа, төрт аяқтап, дұрыс па? Қоймады ғой, неге сол жерде? Енді жүгірсе мен жүгіріп отырмын, онда неге? Жоқ, енді кімде гүлін беріп жатыр, мына жағдай мүлдем басқа. Жоқ, Жандос, тыңдашы. Кенжебек қызды қалай сыйлайтын өзің де жақсы білесің ғой, сен де қыз баланы жақсы сыйлайсың, адамның көңіліне қарайсың. Мына екі жасты қосып жібермейміз ғой ортада. Жоқ, мен жерде отырып, мынандай шашқа бояды, мынау сөйтті бүйтті деп айтып отырған жоқпын ғой. Шылымды ол осы кім қыз үшін тастадым деп, өзімнің денсаулығым үшін тастадым деп айтқан. Сол әңгіменің бәрі солған келіп тіркеп қалай тіреп отырсың ғой, дұрыс па? Өзің мойындашы айтқан сөзіңді. Енді қыз үшін тастап отыр ғой, баяғыдан бері не істеді, не айғарады ма? Айғараған жоқ, жұлдызды ұшыма. Жандос, егер де Кенжебек, құдай сақтасын, ренжімеңдерші, мысалы Жандосқа келтірейін дедім. Егер екеуінің арасы болмай қалып, Айдана екеуі ара қатынасын тоқтатып, Кенжебек қайтадан темек тартып кетсе, осы пікіріңді ортаға сал. Бірақ қазір оны бастан бастап айта беріп керек емес. Айналайын, Кенжебек шілей өмір бақи темек шегіп жүргенде, так өміріме Айдана келсе екен, сосын тастаймын деп жүрмеген шығарсың, дұрыс па? Айдананың арқасында сен тастадың деп өзің айттың ғой. Бес күн болды, Айдана айтты, мен бітті, все, темекін бәрін лақтырдым дедің. Оны қайдан алдың сол сөзді сен? Сен өзің айттың оны. Бір записің барын бір жерден айтып берші. Ал енді келесің, ана жерде мойындамай отырсың. Мен де Радик Кенжебек готов похудеть. Что? Қалай ойдан алып? Мен де жоқ, подтинечник буду, что? Вот, Жандос. Көрдің ба, сен басқарып отыр мені? Жоқ, почему? Ол маған ертең кішкене похудей десе, похудею. Жандос, жарайды, қой салмайсың. Мен былай айтайын, Жандос қара. Мен ертең мысалы отыр десем отырады, тұр десем тұрады. Қандай отыр деп айтшы? Осы уақытта келсем келеді, келеді. Жандос. Тұр деп айтшы. Кішкентай бала емессің ғой, қой салшы. Жынды дейді, жынды мен жынды болма деген баяғыда бар ғой. Мен бағанан бері үндемей отырмын, Жандос. Негізі, шыны керек. Тиіспей ақ қояйық иә, Кенжебекке ондай жерінен. Олжас. Иә, шынымен де шаңырақ иесі айтып жатыр, жігіттер қыздар негізі Жандосқа тисе береді екен деп те тисе берудің қажеті жоқ. Қанша дегенмен ер адам ғой. Жаңағы баянның да сөзіне қосыламын негізі. Бұл әрелдің балдары бір бірін батыр дейді дегендей. Мына Жандосты байқасаңыздар, қазір өзгеріп келе жатыр да Кенжебек. Сөздің шынына келгенде, баяғы басындағы Жандос пен қазіргі Жандостың айырмашылығын байқаушысыздар ғой бәріңіз де. Ол ақиқат ол. Шынымен. Бірақ енді Жандос шынымен бұл жерде сен де қатты неғыла бермей ақ қой, тесе бермей ақ қой. Сенің өзгергеніңе біз де қуаныштымыз. Бірақ дегенмен жаңағы подкаблук деп сен айтқаннан кейін Жандос та оталып отыр. Сонда бір жағынан жақсы жағынан түсінсеңіздер деймін. Жандосты қатты өйтіп неғыла бермей ақ қойыңдар. Кеше ғана келген жігіттің қасында Жандос әлдеқайда мужик екенсің, Жандос, действительно. Әйгерім. Күшті, базар жоқ. Мен негізі Кенжебекке қарсы емеспін, бірақ мына жерде біріншіден Жандостың бізге қарағанда қайда, бізге қарағанда қайда жұбы бар біріншіден. Біз бәріміз содан қайталауымыз керек, қыз болайық, ұл болайық та. Мен айта кетейін, біріншіден Жандостың жасы бар, мен кіші болып Жандостан қарсы шыға алмаймын біріншіден. Екіншіден Жандостың жұбы бар, и Жандос
бізге қаранды қайда бақытты өшіріп отқанда? Шынын айта кеткенде. Өзінің ғына жығылып отқан әйелі, ой, әйел деп қой. Ол кім біледі, Құдай біледі. Әйелі бола берсін. Ғына жығылып отқан аяқ киімін перелетте тазалап, сүртіп отқан әйелі, қоймадың құшын әйел деп қызы бар. Так что жігіттер, Жандостан қарап үйреніңдер, сол кезде сендерде жұп болады. Мен бір нәрсе де сол тұрғыда. Құрметті қатысушылар. Әйгерім, бір-біріңді подкаблучник, әлсіз, анау, мынау деп жамандауды қойыңдар, ағырке. Және мен де қосыла кеткім келеді Әйгерім сөзіне. Жаңа көрдік қой видеоны барлығымыз. Жандосаға керемет кездесу ұйымдастырғанда бізде көп жігіт осында келеді. Я бардық, шай іштік, күйттік, бүйттік. Негізі романтиканы Жандосаға барлығымызға осы жерде үлгі, я, ретінде көрсетіп отыр. Жандосаға жарайсыз. Өте керемет кездесу болды. Енді сұрақ қойғым келеді. Кенжебек өткен жолы кім үміткер болып жүрген кезінде кірген кезінде сразу жарқ етіп өзі сөйлеп, өзі барлығын қолына алып отыратын еді. Кенжебек сен аз сөйлейтін еді. Ал бұл жолы екеуің рөлдерің мүлдем өзгеріп кеткен сияқты. Сен үміткерге түскеннен кейін саған деген көзқарасы өзгерді ма? Қалай ойлайсың? Өте орынды сұрақ. Мен саған былай жауап берейін. Ренжі деген болады, ренжі деген түсінген жоқ бұл, паника болып қалды. Мына жерде аяулым алды да, оны сені түсінбей, мен неге сен оны қабылдайсың деген сияқты аяулым келіп қызды вообще жамандап тастады, ол да түсінген жоқ. Бірақ бұл жерде қыз мүлдем білген жоқ. Бұл жерде ол мен мойындаймын, ол менің ақымақтығым болып жасап алған. Кейіннен барып қызғанып мен жаңағы тентектігім деп айтады ғой. Мен оны қашпаймын, одан мойындаймын, иә. Айттым ғой, жаңа жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ деген. Кездестік, сөйлестік, Құдайға шүкір. Ақыл болған соң, мұй болған соң, сөзге келісіп жаңағы, өзіміз келісіп, өз ара шешіп алдық. Әрі қарай жақсы міне, егер бәрі дұрыс болмағанда, алдарыңызда отырмайтын бедік бұлайынан, қызда отырмайтын бед мені жақтап мысалы. Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Айдана, мен сізге айта кетейінші, сіз өткенде кәдімгідей үміткер болып жүрген кезіңізде, бірақ мен керек болса Кенжебекті қаладан тауып аламын деген сияқты, сондай бір керемет сізде не болды да, құлшыныс болды да, бәріміз соныңызбен бізді баурап алдыңыз да. Енді сізге сұрағым, өткендегі Кенжебектің әрекетінен кейін сіздің көңіліңіз түсіп отыр ма, әлде бірдеңе бар сияқты ішіңізде? Күмән бар ма сізде? Мұң бар сияқты көзіңізде? Жандос қоймайды ау. Ну, біріншіде Кенжебекке қатысты ма? Таң қалдым да, сосын эфир біткеннен кейін кішкене сөйлесіп, кешірім сұрады. Енді кеше кішкене көңіліміз көтеріп, жақсы отырдық. Бірақ қатты ренжісім жоқ оған. Просто менде қазір жұмыс ретінде кішкене бір сәттілер болды да, оқиғалар, сол үшін кішкене ойланып отырмын да. А так бәрі жақсы арамызда. Сіздің бай Жандос. Айдана. Бұл таныстық қара қарай жалғаса ма? Мен айтамын ғой. Сіз қалай ойлайсыз? Айдана, сен қатысып тұрсың ба? Қарап қояды маған іші. Бәрі көріп отыр ғой, Кенжебек мені уже бір рет емес, екі рет емес, уже үшінші рет ренжітті, иә, үш рет қайтарды мені. Мен орнымда қыздар енді. Қорқытпашы. Енді Кенжебектің сөзімен де айтсам, енді өкінішті орай, мен саған жоқ деп айтпаймын. Ой, интригаң жақсы көреді Зайдана. Жалғасады. Жалғасады. Құдайға шүкір. Жандос, жалғастырамыз. Шығарып салайық ендеше. Кенжебек, сәттілік сендерге.